Көзқарақты көрермен, ассалаумағалейкум. Оңтүстік телеарнасының эфирінде бүгінгі әңгіме хабары. Бізде бүгін қонақта Шымкент қалалық әзіл сықақ және сатира театрының көркемдік жетекшісі Мақсат Айтжанұлы. Қош келіпсіз. Мәке, енді жалпы өткен жылға өкпе жоқ, 2018 жыл театр үшін несімен есте қалды? Қандай жаңалықтар орын алды? Жалпы тек театр үшін ғана емес, еліміз үшін, осы біздің оңтүстік өңірі үшін кешегі 2018 жыл өте бір тарихта алтын әріппен қалатындай жыл болды ғой. Оның себебін баршамыз біліп отырмыз. Көптен күткен қуанышымыз, Түркістан облысы құрылды, Шымкент қаласы республикамыздағы 3-ші мегаполис атанды. Енді осы жылдағы біздің Шымкент қалалық, яғни бұған дейін біз оңтүстік Қазақстан облыстық театр болғанбыз. Ең маңызды жаңалықтардың бірі, есте қалатын жаңалықтардың бірі Шымкент қалалық әзіл сықақ және сатира театры болып пайда болды. Одан бөлек 2018 жыл сатира театрының 10 жылдығы. Яғни ашылған күннен бастап өзінің көрермендерін қалыптастырып келе жатқан, қалыптастырып үлгерген театрға 10 жыл болды. Осылай енді қысқа-қысқа айтатын болсақ, 2018 жылы біздің театр қазақ драматургиясындағы комедия жанрындағы классикалық шығармалардың бірі және бірегейі Мұхтар Әуезовтің Айман Шолпан атты көптен күткен, көптен армандаған, шіркін-ай осы қойылымды қойсақ, кішкене бұрынғы режиссерлардан өңін өзгертіп, бағытын басқа арнаға бұрып, өзіміздің көзқарасымызды, қолтаңбамызды көрерменге таныта отырып қойсақ деп көптен армандап жүрген арманымызға жетіп, сол қойылымды репертуарымызға енгізіп, қойшы режиссермен театр көктемі 2018 облыстық театр фестивалінде бірінші дәрежелі лауреат атанды. Бәрекелді, енді 2018 жылы жағымды жаңалығымен есте қалды. Жалпы Мақсат Айтжанұлы, осы әзіл сықақ және сатира театрының республикамызға танымы Шаншар театрмен шатастырып жатады. Екеуінің ара жігін ажыратпаймыз, жалпы байланыс қандай? Байланыс өте тығыз. Жалпы бұл театр 2008 жылы сол республикаға танымал, жаңа өзің айтқандай, Шаншар театрының негізінде құрылған. Театрдың ең алғашқы басшысы, бірінші директоры Уәлібек Әкімқұлұлы Әбдірайымов ағамыз. Театрдың ең бірінші көркемдік жетекшісі Жүсіп Ақшора ағамыз. Және сол Шаншардағы эфир арқылы, ол кезден интернет дегеннің қатты дамыған кез емес еді ғой, эфир арқылы көрерменге кең танылған сол кездегі Шаншардың актерларының барлығы осы сатира театрының актері. Ал енді бүгінгі таңда Уәлібек ағамыз өз еркіменен басшылықтан бас тартқан, себебі ол кісінің айтуына қарағанда мен енді шығармашылықтың адамымын. Маған таңнан кешке шейін бір кабинетте отырып, жаңағы қағазға, құжатқа қол қойып, не болмаса басқа ұйымдастырушылық жұмыстармен ғана айналысып, шығармашылығымды екінші, үшінші планға қалдыра алмаймын. Сондықтан мен басшы болмаймын деп ол кісі бас тартқан болатын. Ал енді бүгінгі таңда театрдың директоры Қайрат Жайлауұлы Қарғабаев ағамыз. Ал жаңағы Шаншар сатира театрына қарағанда стажы көптеу, көрерменге деген танымалдылығы басымдау емес, басым театр болғандықтан жұрт кейде біздің сатира театрының, яғни Шымкент, бүгінгі таңдағы Шымкент қалалық әзіл сықақ және сатира театрының сахнасына келіп, сол театрдың спектаклінде Шаншардың актерлары ойнап жүргенін көрсе, бұл Шаншар екен ғой деп ойлайды. Тіпті мынау көзі қырағы, жоғарғы білімі бар театрдан хабары бар адамдардың өздері кейде солай шатастырып жатады. Ал бірақ шын мәнісінде бұл мемлекеттік театр, мемлекеттік мәртебеге ие республикамыздағы бір ғана театр, сатира жанрындағы. Мен ылғи осы сұхбаттарымды айтып отырам. Сатира театры бұл жаңа сүрлеу, жаңа бағыт. Егер біз кәдімгі драма театры болатын болсақ, өз бағытымызды алдымыздағы Әуезов театры, Ата театры, Қазақстан республикасындағы әкім театр, Мүсірепов театры, басқа да облыстық үлкен жаңағы 70 жыл, 80 жылдық тарихы бар. Біздің өзіміздегі мынау 80 жылдан аса тарихы бар Жұмаш Шанин атындағы театрдың жұмыс жоспарына, бағыт-бағдарына қарап бізге бой түзуге болар еді.
Ал бұл театр республикадағы сатира жанрындағы театр. Бұл театр не қою керек, қалай қою керек, көрерменмен қалай байланыста болу керек. Және бұл сатираның басқа да, яғни комедия жанрының ішіндегі басқа да бөлімдерін, яғни сатира, басқа да басқа да енді талдамайтын кезде көп қой, сол жанрларды қалай қамтиды. Сондықтан бұл бізге өз бетімізше ізденуге, кәсіби мамандардың пікіріне құлақ асуға, көбірек жүгінуге, сол кісілердің нақтырақ айтқан кезде соңынан көбірек жүгіріп, біздің театр туралы ойларыңызды білдірсеңіздер екен деп еңбектенуге тура келеді. Дұрыс. Енді жалпы бүгінгі таңда әзіл сықақ және сатира театрының құрылғанына 10 жылдан астам уақыт болды. Иә, былтырғы жылы 10 жыл болды. Былтыр 10 жылдық. Жалпы осы 10 жылдың ішінде өзінің орнын таба білді ма? Қаншалықты біледі осы қаламызда әзіл сықақ сатира театрының бар екенін? Шындап келген кезде жалпы Шымкент қаласында Жұмат Шанин атындағы академиялық қазақ драма театрының бар екенін білмейтін адамдар көп. Қарашаңға. 80 жылдан астам тарихы бар. Ол енді мүлдем театрдан хабары жоқ адамға барып театрға келіп, олар қайсының үйіне, отбасына кіріп театрға келіп тұр. Театр деген бұл рухани азық сыйлайтын жаңағы адамның жан дүниесіне, жан сарайына бір шуақ шашатын, сәуленің нұрын себетін орын деп барлығына бірдей түсіндіріп айту қиын. Сондықтан білетін адам біліп жатыр. Одан бөлек жыл сайын мынау енді мақтанды десеңіз мақтанып айтуға тура келеді, мақтанбады десеңіз жай ақпарат ретінде айтуға тура келеді. Біздің театр жыл сайынғы өткізіліп келе жатқан театр көктемі фестивалінде ешқандай жүлдесіз қайтқан емес. Оның ішінде жаңағы бас бәйге бірінші дәрежелі лауреат, ең арғы кетінде халықаралық театр фестивалінде үшінші дәрежелі лауреат болды. Осы арқылы да біздің осы алған жүлдеміз арқылы да біз кәсіби мамандарға, яғни Алматыдағы, Астанадағы басқа театр танушыларға, театр сыншыларына, өзіміздің басқа әріптестерімізге олар білмейді екен. Ал осы театрға келіп біздің спектакльдерді көрген, мынандай да театр бар екен ғой, мынандай репертуарлары бар екен ғой, мынау күнде көріп жүрген жаңағы Уәлібек пен Жүсіп осылардың актері екен ғой деген нәрсені сол арқылы да біліп жатыр. Қазір енді мүмкіндігінше біздің театрдың жарнама бөліміндегілер осы мынау әлеуметтік желілер арқылы өзіміздің барша қойылымдарымызды насихаттауда. Енді жалпы қазір қандай жаңа дүниелер ұсынып жатсыздар? Осы театрға көрерменнің келу деңгейі қандай? 10 жылдың ішінде біздің өзіміздің тұрақты көрерменіміз қалыптасты деп айтсақ, ол артық айтқандық емес. Ең қызығы біреу арқылы кездейсоқ естіп қалып, не болмаса көшеден өтіп бара жатқан кезде мына жердің жарығы жанып тұрған, осы жерге баяғыда киноға келуші ек, Шымкент кино театры болып тұрғанда, қазір не екен, кіріп шыға салайықшы деп кіріп көрген адам кәдімгідей оң көзқарас танытып, басқа қандай қойылымдарыңыз бар, ендігі қойылым қашан болады, қай уақытта келсек болады деп сұрайтын көрермен бар. Ал енді жаңа қандай қойылым ұсынып жатырсыздар деген сұраққа, бұл енді мен енді алғашқысында осындай сұрақ болса кішкене жарияламауға тырысар едім. Ал бірақ енді қазір біздің әріптестеріміз бар, басқа бар, өзіміз де ертең әлеуметтік желіге саламыз. Жұбай саудасы атты Тұрсынбай Жандәулетовтің бір заманауи жаңа комедиясын ұсынғалы отырмын көрерменге. Өте өзекті мәселелерді қозғайды. Егер қысқаша жаңағы спектакльдің аннотациясына тоқталып кету керек болса, былай дер едім. Алғаш адам баласы жаратылған кезден ақ ардан безбе деген қағида қатар қалыптасты десек, бүгінгі жаһандану дәуірінде біз ардан безбек түгілі біздің кейбір армандарымыз адамдықтан безінуге жетелеп бара жатқан сияқты. Сіз тамашалайтын бұл қойылым қоғамдағы түрлі өзекті мәселелерді көзге әзіл әжуа арқылы көрсеткенімен көңілге үрей тудырары хақ. Әрекет қай уақытта көрсетіледі? Арнайы айта кеттіңіз, мүмкіндік болса, егер үлгеріп жатсақ, осы алдағы ақпан айының соңында
көрерменге ұсынамыз деген ниетіміз бар. Бүгінгі таңда қызу дайындық жұмыстары басталып кетті. Енді жалпы қай уақыттарда мысалы барып көрермендер көруге болады сіздердің қойылымдарыңыз? Міндетті түрде біздің Шымкент Сатира деген жаңағы өзіміздің сайттарымыз бар. Әлеуметтік желідегі кәдімгі Facebook-та, Instagram-да соған өзіміздің барлық, яғни апта сайынғы болатын қойылымдарымызды жариялап отырамыз. Соның ішінде арнайы біздің тұрақты көрерменімізге, осы бізді іздеген көрерменге әр аптаның бейсенбі жұма күндері кешкі сағат 7-де міндетті түрде бізде қойылым болады. А басқа қойылымдардың уақытысының өзгеруі мүмкін, себебі көрерменнің сұранысына байланысты. Жаңа сіз айттыңыз ғой, жалпы көрерменнің театрға келуі қалай деп. Айтыр кешегі күнімізден бүгінгі күніміз жақсы. Күннен күнге көрермен көбейіп келе жатқан сияқты мен үшін. Тіпті біздің ана режиссердің қойылымы мен мына режиссердің қойылымын салыстыратын көрерменіміз бар. Ана спектакль менен мына бір спектакльді екі рет, үш рет көріп, екінші рет көргенімде мынандай еді, үшіншісінде сәл солғындау болды. Біріншісі екіншісінен тәуірлеу. Сәл бәсеңдеу, екіншісі дұрыстау болды, үшіншісі былай болды деп те салыстыратын көрерменіміз бар. Сондықтан көрермен жағына келген кезде біздің жаңағы айтатынымыз сол кешегімізден бүгінгіміз жақсы. Ал енді негізгі тағы бір айтатын нәрсе, қазір біздің қаладағы кешегі оңтүстік Қазақстан облысындағы театрлардың барлығы тикетон дейтін жаңағы электрондық жүйеге көшкен болатын. Яғни кез келген көрермен үйінде отырып интернет арқылы билет сатып ала алады. Және қай уақытта болатын көрермен. Бірақ бүгінгі таңда бұл жүйенің толыққанды жүзеге асты қарап отырамыз. 100 адамның билет сатып алғаннан кейін міндетті түрде спектакль қоямыз деп айту қиындау. Бірақ қазір жүйеге енді жұмыс істеп жатыр. Ал көбінесе біздің мынау театрдың билетін сататын администраторлар мекемелерге барады, оқу орындарына барады. Тіпті енді оның үстіне біздің залда 190 орын. Бір мекемеде жұмыс жасайтын 100-150 адам, біз сіздердің мына күнге спектакльдеріңізге бараламыз десе, сол кісілердің сұранысына қарап қоямыз кейде. Мына уақытта қолымыз бос болады, осы уақытқа біз сіздердің 150 билеттеріңізді аламыз деген оқу орны болса, басқа мемлекеттік мекемелер болса, соған қарайды біз жұмыс жасаймыз. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирде екенімізді тағы да бір еске сала кетейік. Егер де қояр сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар 5394-72 номері. Енді Мақсат мырза, жалпы қазіргі күлкінің, жалпы сатираның жағдайы қалай? Біз қазір қалай күліп жүрміз? Осыған тоқтала кетіңіз. Жалпы осында сатира жанрындағы елеулі еңбек етіп келе жатқан бүгінгі таңдағы республикалық деңгейде ол біз енді мақтанышпен айталамыз, біздің оңтүстіктен шыққан, біздің Шымкент қаласының тұрғыны, бүгінгі таңда біздің театрдың іргетасын, негізін қалаушылардың бірі Өрібек ағамыз десек, сол Уәкеңнің өзіндік бір, енді осы салада еңбек етіп келе жатқан адам біледі ғой, ол кісі жылына осы Қазақстанның барлық түкпір-түкпірін, барлық аудандарын, ауылдық жерлерді, үлкен қалаларды, тіпті шетелдерді, Арысы, жаңағы Қытай, Өзбекстан, Қырғызстан, қайбір жылдары Монғолияға дейін барып қайтты. Осы өзінің саласы бойынша гастрольдік сапармен, сол кісінің айтатын сөзі бар. Күлкі тек тіл дамыған жерде ғана жақсы өмір сүреді, қанатын кең жаялады. Ал қазақтың тілі, ана тіліміз кең қанат жаймаған жерде әзіл өтімді болды деп айту қиын, себебі ол түсінбейді. Жалпы мына сатира жанры орысша айтқан кезде разговорный жанр дейді ғой, яғни сөз арқылы. Сондықтан басқа өңірлермен салыстырған кезде біздің кешегі оңтүстік, енді бүгінгі таңдағы Түркістан өңірі, мына Шымкент қаласында біздің әзілдер кішкене өткірлеу, көрерменнің де қабылдауы онша-мұнша жеңіл-желпі әзілдерді біздің көрермен қабылдамайды. Еді Мақсат мырза, осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар екен, арнамызға қосып көрсек. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз, қояр сұрағыңыз. Көрермен, саламатсыз ба? Саламатсыз, мен Кентау қаласынан осы өнер саласы бойынша жұмыс жасаймын.
передачаны қарап отырмын сіздердің. Мынандай ұсыныстым бар. Қазір мына көрермен театрға тартылу мәселесі бойынша да. Біз жалпылама негізі туризм саласымен жақсы жұмыс жасамаймыз ба? Соны негізі дамыту керек сияқты да. Сол туризмдермен сіздер байланыс сақтап, мынау келген қонақтарды осы театрға тарту өзінің мәдениетін көрсету саласында жұмыс жасайсыздар ма? Сол бойынша жасасаңыздар деген ұсыныс қой менікі. Өте орынды ұсыныс, өте бір ескеретін жағдай екен. Жалпы біз енді туризм саласы бойынша, яғни осы Шымкент қаласына келген қонақтарды қаншалықты театрға тарту мәселесі жолға қойылған деген нәрсеге, тіпті кейде мынандай жағдай болады. Бір отбасы өзінің отбасылық мерекесі бар, жаңағы ол туған күн бола ма, ол бір кішігірім той бола ма, бір отбасы өзінің отбасылық мерекесін бүкіл қонақтарының барлығын алдымен театрға алып келіп, өзінің біздің репертуар, өзі біздің театрдың тұрақты көрермені, барлық репертуарымызда жүріп жатқан спектакльдерді көрген, соның ішінде көңіліне ұнаған қойылымға кәдімгі өзінің басқа өңірлерден, басқа облыстардан, Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген қонақтардың барлығын театрға алып келіп, жаңа қойылымды көрсетіп, оның үстіне біздің билеттер енді қатты қымбат емес қой. 500 теңгеден қалтаға қонымды. Енді Алматыдан апта сайын жауап атқан жұлдыздардың концертіне қараған кезде театрдың билеті әлде қайда 10 есе арзан десем, көрермен тіпті маған сенбеуі де мүмкін. Тіпті мынау әлеуметтік желіге жаңа пікір қалдырады ғой, комментарий жазған кезде міндетті түрде айтпақшы осының билеті қанша деп сұрайды. Енді кез келген адамның міндетті түрде қалтасын ойлайтыны анық. Билет 500 теңгенің ар жақ бер жағы, оқушыларға, студенттерге тіпті одан да арзан. Ал бірақ кел бір рет келіп көрген көрермен мынаның бағасының мынандай екендігін, бұл мына ғимаратқа кірген кезде мынандай ғажап дүние көретінімізді бұрын соңды неғып білмегенбіз деп жатады. Ал жаңағы сырттан келген қонақтарды театрға тарту мәселесіне келетін болсақ, сондай жағдайлар бізде көбірек болды. Енді осы эфирді пайдаланып айта кеткім келеді, алдағы уақытта да осы үрдісті жалғастырам дейтін көрермен болатын болса, біз тіпті театрдың атынан арнайы сый сияпат жасауға дайынбыз. Бәрекелді, қымбатты телекөрермен, міндетті түрде әзіл-сықақ сатира театрының қойылымдарына барыңыздар. Өйткені күйбең тіршіліктен, яғни шаршап жүрген адамға театрға барған үлкен шабыт, үлкен оның үстіне біздің театрға келген кезде міндетті түрде күледі ғой ол. Әрине. Күле отырып ой салатын спектакльдер Құдайға шүкір жеткілікті. Енді Масат Айтжанұлы, жалпы жыл сайын басқа аймақтардан режиссерлер шақырып, ортақ дүниелер жасалып тұратын еді. Биыл да ол үрдіс жылда жалғасын таба ма? Біз енді режиссер шақыру мәселесінен кенде қалдық деп айта алмаймыз. Біздегі мынау әлемдік деңгейге көтерілген Европаның классикасы, әйгілі Карло Гальдонидің «Екі мырзаға бір қызметші» атты шығармасын Өзбекстанға еңбегі сіңген қайраткер, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, жасы 70-тен асқан үлкен тәжірибелі режиссер Олим Жон Салимов мырзаны шақырып қойдыртқан боласыңбыз. Енді Мақсат мырза, сөзіңіз аузыңызда. Айта кетейін, былтырғы қойылған қызыл алманы белгілі режиссер Сұлтан Сырайевты шақырып қойдырдық. Биыл Құдай қаласа жоспарда бар. Енді осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар екен, арнамызға қосып көрсек. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Біз сізді тыңдап тұрмыз, көрермен. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Бүгінгі көтеріп отырған мәселелер қарап бейза болмадым. Біз оңтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт ауданының тұрғынымыз негізі. Мен өзім Алматыда 400 оқып жүріп, тәлік болмады. Мысалы осы театрдың апта сайын қай күндері қандай бір болады, жарықпады, әр аялдамада бар да. Ал осы Шымкентте осы хабарлама жоқ. Осы мәселе бойынша театрға осы жарнама жағын тағы қарастырып, мысалға әр аялдамада қазір Құдайға шүкір стеклянный керемет аялдамалар сатып қойған ғой. Соны енді осы Шымкентке де сол жарнаманы жағын қарастырсаңыздар қалай болады? Шымкент қаласының әкімі осы оңтүстік Қазақстан облысы болып тұрған кезде мәдениет адамдарын шақырып арнайы кездесу ұйымдастырған болатын.
мәдениет саласында жалпы театр саласы, музыка саласы, хореография, басқа да жалпы мәдениетке, өнерге қатысы бар адамдардың барлығын шақырып, сол жерде осы мәселе көтерілді. Ол кезде біздің облысқа қарайтын 8 театр бар еді ғой, бүгінгі таңда Шымкент қаласына қарайтын 5 театр бар. Жұмат Шанинов академиялық қазақ драма театры, орыс драма театры, қуыршақ театры, өзбек драма театры және біздің театр. Сол 8 театр болып тұрған кезде де айтылған осы мәселе. Мынау көшедегі үлкен билбордтардан театрлардың спектакльдерін көбірек жарнамаласақ деген. Сол кезде де осы мәселе қолға алынады деп, алдағы уақытта осы мәселе бойынша да жұмыс жасаймыз деген әңгіме болған. Ал енді биылғы жылы біздің енді қазір тікелей бағынышты мекемеміз ол мынау Шымкент қалалық мәдениет және тілдерді дамыту басқармасы. Осы басқарманың қолдауыменен осы қаладағы 5 театрдың, яғни жалғыз 5 театр ғана емес, барлық мәдени ошақтардың қай күндері қандай қойылымдары бар, қандай концерттер бар, қандай мәдени іс-шаралар бар. Соның барлығын осы Шымкент қаласының миллионды тұрғынына кеңірек насихаттау жағын қолға алатын шығармыз деген ниеттеміз. Одан бөлек жаңа айтқанымды қайтадан қайталап өтейін, әлеуметтік желіде біздің театрдың арнайы сайты бар. Жалғыз біздің театрдың ғана емес, цирктің өзінің Фейсбукта парақшасы бар, Инстаграмда да парақшасы бар. Цирк, театрлар, барлық мекемелердің сол жерден көрермен өзінің тіпті көріп қойған спектакльдеріне пікір қалдырып жатады. Енді бағана сұрағымызға тоқтала кетейік. Биыл қандай режиссерді шақыру ойда бар сіздерде? Жалпы биылғы жылдың жыл басындағы жоспарын айтып өттім. Қазір менен Жұбай Саудасы атты комедияда қызу дайындық жұмыстарын жүргізіп жатырмын. Алла нәсіп етсе, яғни осы 11-ші маусымды жауып болғаннан кейін 12-ші маусымның тұсында біз басқа режиссер шақыруға тырысамыз. Әрине міндетті түрде ол. Бірақ нақты мені мына режиссерді белгіледік, осы режиссердің қолтаңбасын көргіміз келеді деп әлі толық шешілген жоқ. Себебі біздегі мынау театр өнерінде бүгінгі таңда режиссура саласында еңбек етіп келе жатқандар да аса көп емес. Қазақстандағы көп деген театрлар ең үлкен қасірет режиссерсіз отыр. Неге? Жақсы режиссерлер жоқ па сонда бізде? Жалпы мынау режиссура деген өте бір күрделі ғылымдардың бірі. Бұл тек өнер ғана емес, бұл ғылым. Режиссура саласын өте аз бітіреді. Бітірген мамандардың өзі жаңағы 45 мың теңге, 50 мың теңге айлыққа жұмыс істеп отырам ба деп өзінің сүйіп таңдаған мамандығын тастап кетеді. Басқа салаға. Бағытынан баз кешіп басқа жаққа, одан да тойға барып 45 мың, 50 мың теңгені бір тойдан тапқаны жақсы. Азаннан кешке шейін театрда алпыс әртіспенен ақтер көктер болып спектакль жасап, классикалық дүние бола ма, ретро шығармалар бола ма, заманауи қойылым бола ма, соның барлығын жасайды, айына 50 мың теңге айлық алады. Айлық алады. Оған кім барады? Оған кім барады? Сондықтан бұл салада жұмыс жасап жатқан адамдар өте аз. Сондықтан біз енді бүгінгі таңда сол уақыт жақындаған кезде қортамыз. Жан жақтан іздестіреміз, сұрастырамыз, қай режиссердің спектакльдері өтімді болып жатыр, қай режиссер қай тақырыпты қозғап жатыр. Біздің ұсынысымыз мынандай, ол режиссерден қандай ұсыныс болады? Бүгінгі таңдағы өзекті мәселе қандай сол екінші жартыжылдықта? Яғни 2019 жылдың 42 қазан айларында қандай мәселелер өзекті болады? Қай режиссер шақырсақ біз қателеспейміз деген нәрсе бар. Жалпы енді өзіңіз де өнер адамысыз ғой. Яғни кез келген өнер адам ізденісте болу керек, тәжірибе алмасып тұру керек. Осы үрді сізде қандай жалпы? Шығармашылық тоқырау дегенді қалай түсінесіз? Шығармашылық тоқырау ол барлық мекемеде де бар, яғни театрда да, барлық жеке адамдардың шығармашылығында да болатын заңды құбылыс. Енді театр қай кезде тоқырауы мүмкін? Мәселен, әбден үйренген өзінің труппасына осы театрдағы бүкіл репертуардың тарихын жақсы білетін басшының, шығармашылыққа жауапты басшының басқа салаға кетіп қалды, немесе ол театрдан қолын ұсып қалып, орнына басқадан келген кездегі труппаменен жаңа басшының бір-бірімен толыққанды түсінісуі, адаптациядан өтуі, сол біразғандай мерзімнің кезінде тоқырау болуы мүмкін. Не болмаса театрдағы қойылымға
труппаның шамасының келмей қалуы. Режиссер үлкен нәрсені армандайды. Осы кезде жерді қозғалтам, топан су алады, мынандай бір сахналық эффектілерменен жасаймын, мынау өзекті мәселені көтеремін деп. Ал шығармашылық труппа оған дайын емес. Не болмаса, режиссер қателесу, шығармашылық топ барлығын жасаймыз. Тек бізбенен жұмыс істесең болды деп барлығын кәдімгі арыстандай азуын көрсетіп осы дайын тұрады. Бірақ режиссердің өзінің алған шығармасына өзінің шамасы келмей қалуы мүмкін. Осындай түрлі себептермен тоқырау болуы мүмкін. Ал өзіңіз қаншалықты ізденесіз? Өзіме келетін болса, менің бүкіл осы режиссура саласындағы шығармашылығымның барлығы, шығармашылық идеяларым, режиссерлік ізденістерімнің барлығы тікелей осы театрға арналады. Неге? Себебі бүгінгі таңда режиссер ретінде кешіріңіз, сатира театрының көркемдік жетекшісін шақырып, өзімізге бір спектакль қойдырып алайықшы деген театр болған жоқ. Бұған дейін. Ал енді жекеменшік театрлар қай жылы бұған дейін бір жарым жылдан аса уақыт өтіп қалды. Мынау біздегі оқу орны бар ғой, оқымпу. Бір кездегі оқымпи, қазіргі оқымпу. Сол жердің басшысы мені арнайы шақыртып, біз студенттердің арасынан бір театр ашқымыз келеді, бізге бір спектакль қойып берсеңіз деп. Сол жаққа мен Қанат Жүнісовтың алғашқы махаббат атты қойылымын қойдым. Одан бөлек мен қосымша қазір Қарақат мектеп студиясының Шымкент филиалында актерлік шеберліктен сабақ беремін. Сол жерде мектеп оқушыларына арнайы қойылымдар қойып тұрамын. Ал негізгі кәсіби бағыттағы идеяларымның барлығы осы театрға арналады. Бәрекелді, енді Мақсат мырза, жалпы Шымкент қалалық әзіл ысқақ және сатира театрының алдағы жоспарымен бүгінгі таңда қандай жұмыстар атқарып жатқандарыңызбен бөліскеніңізге рахмет. Біздіге берілген уақытта өз мәресіне жетіп жатыр. Қымбатты телекөрермен, бізде бүгін қонақта Шымкент қалалық әзіл ысқақ және сатира театрының көркемдік жетекшісі Мақсат Айтжанұлы болды. Сіздердің жұмыстарыңызға толағай табыстар тілейміз. Қымбатты телекөрермен, сатира театрына міндетті түрде қойылымдарына барыңыздар, көріңіздер, рухани дүниеден азық алыңыздар дейміз. Бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Аман сау болыңыздар.